Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жастар арасында танымал журналист Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығын жариялады. Мақсаты бұқаралық ақпарат құралдарында өзіндік шеберлігімен көзге түскен жазба және электронды баспасөз құралдарында жұмыс істейтін жас тілшілерді қолдау. Шығармашылық ізденістерін шыңдауға жігерлендіру. Қазақстан журналистикасының дамуына серпін беру. Көрнекті журналист Бейсен Құранбектің жарқын бейнесін есте қалдыру сыйлық 4 номинация бойынша берілет. Әлеуметтік тақырыптағы үздік телевизиялық сюжет, әлеуметтік тақырыптағы үздік мақала, әлеуметтік тақырыптағы үздік материал, әлеуметтік желі арқылы, әлеуметтік тақырыптағы үздік фото сурет. Бене байқауға телевизия, баспа, интернет журналистикасының және фото суретшілер жаңа медиа саласының 18-35 жас аралығындағы кәсіби және кәсіби емес журналистері қатысалады. Жігер сыйлығына өтініш 2020 жылдың 26 мамыр мен 15 маусым аралығында MDQ.kz сайтында қабылданады. Сыйлыққа қатысты толық ақпаратты медиа дамыту қоры корпоративтік қорының ресми сайтынан ала аласыз. Сондай-ақ салтанатты марапаттау журналистердің кәсіби мерекесі қарсаңында ұйымдастырылады. Биыл өңірдегі 4 ауданда жаңа су арналары салынады. Қаржылай қолдау Ислам даму банкінен көрсетіледі. Сондай қолданыстағы каналдарға жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл туралы Жетісу өлкесінде келген Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрінің арнайы іссапарында айтылды. Мағзұм Мырзағалиев алдымен облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының жұмысымен танысты. Сонымен қатар облыстағы жаңа су арналарының құрылысы мен жөндеу жұмыстарын бақылады. Жалпы өңірде егін шаруашылығының табысын арттыру үшін құрылыс жұмыстарына 32 миллиард көлемінде қаржы бөлінген. Бұл жұмыстар келесі жылдың аяғына дейін бітіру керек. Дегенмен мен бүгін өкінішке орай жаңа байқағаным задержкалар бар. Сондықтан да бұл жұмысты біз жіті бақылауда ұстаймыз. Өзім келіп тұрамын, неге десең, мына құрылысты уақытында аяқтауымыз керек. Себебі әр су арна бұл жаңа жұмыс орындар, дихандарға жаңа көкөніс өнімдер, сондықтан да біз оны уақытында аяқтауымыз керек әрине. Көкпек кеген тас жолында ауыр жүк көліктері жол ережесіне бағынбайды. Салдарынан қара жолға жасалған ағымдағы жөндеу жұмыстары аптаға жетпей сыр береді. Қайтпек керек толықтырып, атаулы өлкеге барып келген тілші баяндайды. Кеген Көкпек республикалық маңызы бар тас жолының күтімімен Қазақ автодор мемлекеттік мекемесі айналысады. Оларға аталмыш күре жолдың 0-41 және 53-88 шақырымдары тиесілі. Құзырлы мекеме жуырда ойлы үшін құры көп ескі жолға жамап жасқау жұмыстарын бастаған. Алайда мердігерлер аптаға жетпей астан кестен шыққан асфальтке қарап, еңбегіміз еш кетті деп налиды. Оған кінәлі ережеге пысқырмайтын ауыр жүк көліктері екен. Қазір мына жерден есептесек, шамамен бір 25-30 квадраттай болады. Бұл жердің шығынының өзі қазір бір шұңқырымыздың өзінде 140-150 мың теңгенің ақшасы. Енді асфальттың жұмысын бәрін есептелгенде, асфальттың шығыны жұмысы бәрі осыған келіп тіреледі. Енді ол знактарға қарап жатқан жоқ, үлкен груздар қазір жүріп жатыр. Енді сол үлкен машиналардың кесірінен осы жолымыз қайттан құрып жатыр. Ереже бойынша жолға жөндеу жұмыстары жүріп жатқанда қатынайтын жүк көліктерінің қос дөңгелегіне түсетін салмақ 8 тоннадан аспауы тиіс. Төсеніш 15 күнде толықтай орнығады. Оған дейін мұны облыстық көлік инспекциясы қадағалауы керек. Алайда бақылау жеткіліксіз болып, қозғалыс талаптары сақталмай отыр. Бұл жағдайды тапсырыс беруші Қазавтожол ұлттық компаниясы өкілдері де растайды. Ал төселіп жатқан асфальттың сапасында мін жоқ. Оны жол активтерінің ұлттық сапа орталығы республикалық мемлекеттік кәсіпорынның Алматы облыстық филиалы бақылауда ұстап отырғанын айтады. Жолды салудан бұрын материал дейміз ғой, сынамасы алынып асфальттың барлық сараптамадан өткізіліп, қорытындысы дұрыс нәтиже берді. Алайда өзіңіз көріп тұрғандай, жолдың беті түгелдей сетінеп, сырылып жатыр. Менің жол көлік полициясына өтінішім бар. Әр ауданға кем дегенде бір маман қойып, соны қадағалап отырса, жол көлік полициясымен, мердігермен, бізбен бірігіп отырып, жұмысты барымыз атқарсақ,
жақсы жолмен жүреміз деп үміттенеміз. Ірі көлемді жүк көліктерін жүргізбеу керек бірінші жағдайда. Өткені біздің осы автомобиль жолымыздың, республикалық маңызы бар автомобиль жолдарымыздың бәрінде жол белгілері қойылған. Бір өске 8 тоннадан артық жүрге болмайды деген. Бұл күні біздің көзімізге ереже бұзған жүк көліктері түспеді. Әрі оларды қадағалайтын көлік инспекциясы өкілдері де кезекті рейдке шақыртылғанмен төбе көрсетпеді. Тұрғындар жол азабын тартпау үшін құзырлылар қамданып, ереже бұзғандарды тәртіпке салса дейді жол сапасын бақылаушылар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Енді Шартарапқа шолу жасасақ, бүгінде әлем бойынша 5 миллион 200 мыңнан аса адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 335 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 2 миллионнан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Украинада маскамен қолғап толған жәшіктерді пешке жағу жұмысы басталды. Енді бұл қауіпті қалдықтар Киевтегі арнайы қоймада өртелетін болады. Пеш тәулігіне 3 тонна медициналық қалдықтарды жағып жіберуге қауқарлы. Киевтегі бұл құрылғы толықтай автоматтандырылған. Басқару экранында пештің жұмыс процесі көрініп тұрады. Қолданылған медициналық заттар 1200-1300 градус температурада өртелет. Мамандар бұл тәсілді экологиялық таза дейді. Мұндай температурадан кейін қалдықта улы газ да қалмайды. Оңтүстік Кореяда караоке-клубтар вирустың негізгі ошағына айналды. Бұл ел коронавирустың таралуын түпкілікті тежей алмай отыр. Бір күнде тіркелген инфекцияға шалдығу дерегі 20-ға дейін төмендегеніне қарамастан, індет әр кезде әр түрлі өңірлер мен елді мекендерде анықталып жатыр. Бірақ олардың барлығын байланыстыратын бір нәрсе – науқастардың барлығы қауіпті вирусты ойын-сауық орындарынан жұқтырған. Үндістандағы Батыс Бенгалия тұрғындары қирандылар астында оянды. Елді мекенде Амфан синклоны ойран салған. Бұл соңғы 15 жылдағы ең сұрапыл дауыл саналады. Үндістан мен Бангладештегі табиғи апаттан 80-нен аста адам көз жұмған. Қолайсыз ауа райына байланысты екі елдің 3 миллион тұрғыны қауіпсіз жерге көшіріліпті. Желдің жылдамдығы сағатына 185 шақырымға дейін жеткен. Жағалаудағы аудандарда толқынның биіктігі бірнеше метрді құрапты. Циклон Бенгал шығанағының солтүстік бөлігіне бағыт алғанда бәсеңдеген. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Командалық ойын түрлері бойынша облыстық мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде жыл басында жағажай волейбол бөлімі ашылған. Оған 100-ге жуық қыздар қабылданды. Көктемде алғашқы жарыстарда өтуі керек еді, алайда індетке байланысты кейінге шегеріліп спортшылар үйінде жаттықты. Қазір далада шеберліктерін шыңдап жатыр. Басты мақсат Өскемен қаласында шілдеде жайлауы желбіретін Қазақстан біріншілігіне қатысып жүлдемен оралу. Күн жылып қомысы қалы бері жағажай волейболшылары дайындығын далада өткізе бастады. Қыздардың дені нөмірі 21-ші орта мектептің оқушылары. Олар допты қалай ойынға қосып, оны дұрыс қабылдап алу керектігін үйреніп жатыр. Мамандардың айтуынша, бұл спорт түрі классикалық волейболға қарағанда айтарлықтай күрделі. Сондықтан аптасына 4 рет 1,5 сағаттан жаттығады. Жағажай волейболында екі адам ойнайды, а паркеттегі волейболда 6 адам ойнайды. Сондықтан қиын деп ойлаймын. Және де күннің астында екі адам. Өте қиын деп ойлаймын. Ең бастысы подача дейді ғой, сол подача бастап үйретіп жатырмын. Гүлвира Қайратқызы алғашқылардың бірі болып, биыл қыста іріктеуден өтіп спорт мектебіне қабылданды. Ол болашақта ел құрамасында ойнап, халықаралық деңгейдегі спорт шебері болуды мақсат етеді. Алға қойған арман асқағына жету үшін қандай жағдай болмасын жаттығуды бос жібермеуге тырысады. Мектепте ылғайда осы волейбол спорт түрін ойнайтынбыз. Сондықтан қазір біз құмда ойнатын жағажай спортымен тренировка жасап жатырмыз. Енді алда біз көптеген жетістіктерге жетіп Қазақстан құрамасын алға көтереміз деген үміттемін. Жағажай волейболшылары екі ай бойы күшейтілген режимде дайындалуды жоспарлап отыр. Ондағы мақсаты Қазақстан біріншілігінде жүлдегер болу. Айта кетейік, карантин алынып жатса, Өскеменде шілде айында ел чемпионаты жалауын желбіретпек. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Сізге осы, біз өздеріңізбен 20-30-да қорытынды жаңалықтарда қайтадан жүздесетін боламыз.